Елге оралсақ, жалпы 2031 жылға дейін жасыл сутегі өндіру саласына 1000 инженер дайындалады. Бұл туралы Ақтауда қазақ-неміс ғалымдары қатысқан халықаралық конференцияда айтылды. Айта кетсек, Маңғыстау облысының Қарақия ауданында болашақтың энергиясы жасыл сутегі өндіретін әлемдегі ірі 5 зауыттың бірін тұрғызу жоспарланған. Кәсіпорын келешекте жел мен күн энергиясын пайдаланып, жылына 2 миллион тонна өнім шығарады деп күтілуде. Ауқымды жоба аясында мыңдаған жұмыс орны құрылады. Соның 90% жергілікті тұрғындар болады. Осы мақсатта былтыр Каспи технологиялар және инженеринг университеті базасында қазақ-неміс тұрақты инженерия институты ашылған. Оқу бітірген соң түлектер жаңа зауытқа қызметке қабылданады. Келешек әлемде мұнай қоры сарқылары анық. Осы тұрғыдан Европа елдері жасыл сутегі өндірісіне айрықша назар аудара бастады. Қазақстан мен Германия арасында болашақ инженерлерді дайындау бойынша бірлескен жоба қолға алынды. Ақтаудағы қазақ-неміс тұрақты инженерия институты осы саладағы инновациялық әдістерді қолдана отырып, бірегей білім беру тәжірибесін ұсынады. Бізге ол үлкен мүмкіндік, себебі университет кадрды дайындаған кезде 4 жыл алдын ала бір үлкен бір жоспармен дайындалады. Осы ретте 3 жыл біздің базамызда оқитын студенттер бастады қазір. Содан кейін 3 жылдан кейін олар 1,5 жыл бойы Германияға кетіп, 1 жылын жаңа партнер университетімізде жарты жыл сол индустрия интерншипті өтіп, содан кейін дайын кадр болып ұшаққа келе алады. Негізгі мақсат 1000 инженерді 2031 жылға дейін осы президенттің тапсырмасының аясында дайындау.